Амиге, қайырлы кеш, қалайсыздар, қалай денсаулықтарыңыз, жұмыс күніңіз қалай өтті? Мен Достық қыздар көшесінде тұрыппан, тазадан салынған районнан көрсетіп отырмын. Сіздерге районымыздың мақтанышы болған. Мына Достық қыздарында тұрады бар. Вела дорожка. Міне Достық қыздар көшесі. Осы көшенің бойында жайласқан бір сатылатын квартираның видео обзорын сіздерге көрсетіп бермекшімен. Мына Достық қыздар көшеміз. Жолдың мына тарапындегі тротуарға өттік. Сол жерден сіздерге Брайна мекемесін көрсетіп өте жақпа. Таза ғимаратын. Мына біздің Кегенді районымыздың бір айнасы. Мемлекеттік қызметтер орайымыз. Таза ғимараты. Жолдың арғы тарапында Халық банкіден қасынан барғанда бірінші подъезд, мына тараптан барғанда екінші подъездің видео обзорын істейміз. Мына домдағы квартираның қазір ішіне кіріп видео обзорын істейміз. 29-ші дом, 5-ші квартира. Мына домның сыртқы тарапы Халық банкінің қасында жайласқан. Бұл жерде һәм мекемелер жайласқан. Бұл квартира бірінші этажда жайласқан. Бизнеске қатып кететін квартира. Қазір квартираны сыртынан көрсетіп кетемін сіздерге. Сыртқы айналары. Мынау районымыздың Халық банкісі. Осы тараптан келгенде бірінші этаж. Бірінші подъезд, 5-ші квартира. Мынау домның алдыңғы тарапы, алдыңғы көрінісі. Домның алдыларына стяжкілер құйылған. Игровой площадкалары бар. Мына подъезд. Шеп жағында 5-ші квартира. Кіреміз. Квартира 4 комната. Былай кірдік. Шеп жағында мынандай кішкентай спасы бар. Оң жағында зал жайласқан. Қазіргі уақытта бұл квартирада адам жасамағанлығы себебі осы көріністе тұрыпты. Ремонт талап етіп тұрған квартира сондай. Міне, мына жағы екі айнаның ішкі тарапы, сырттағы көрінісі. Сырттағы айнаның іштегі көрінісі. Туры кіріп, және кішкентай зал бар. Бұл осы көріністе хол. Турда спальни жайласқан. Мына жақта да спальни бар, бірақ ішінде затлар үйіп беріпті, бұны ашып көру мүмкіниятына ие емеспіз. Қазір кухня, балкон бір жерде екен. Газдың точкасы бар екен мына жерде. Газды мына жерге қойып, мына жерде кухня қалса да болады. Балконымыз мынау. Балконның көрінісі. Свет жоқ екен бұл жерде. Лампочка жоқ екен. Кірген жері мынау. Бұл квартираға 130 миллион айтады екен. 130 миллион қатып қаған цена емес. Көресіз, сұрайсыз, саудаласасыз, мақұл келсе аласыз. Комментарийде бір адам жазған екен, жайлардың бағасын айтпадың деп. Ол жайлардың иелері бағасын жазба деп айтты маған. Сол үшін мен жазған жоқпын. Лайк, подпискілеріңізді міндетті түрде басып өтің.
кейінгі видеода қай жерді көргіңіз келеді, қандай реклама бергіңіз келеді, комментарий жазып кетің. Подпискілер үшін рахмет, сіздердің арқаңызда 2000-ға өттік, құда қалесе 3000-ға жетуіміз керек. Қолап қуатлауыңызды давам етің, каналына ұзақласпаң, сау болың, саламат болың.